Бәріңе сәлем, сіздермен бірге мен Бекзат, 2020 жылға түлек, АБТ тапсырап 118 балл алған баладан АБТ туралы ақыл кеңестер мен АБТ-ның қалай тапсырған туралы. Сондай. АБТ немесе атуға болатын теңге. АБТ не екенін жалпы түсініп алайық. АБТ бұл сіздің болашақта мақсатыңызға жету үшін бір ғана қадамдардың бірі. Яғни сіз оқуға түсіп, өз мамандығыңызды игеру үшін осы АБТ-ға дайындаласыз. Және де АБТ-ға грант ұтып алғаннан кейін сіздің қалтаңызда кем дегенде 6-7 миллион теңге. Ол қалай? Сізде кем дегенде миллион оқуыңызға төлейтін болсаңыз, және 4 жылға көбейтесіз. Қазіргі стипендия 42 мың теңге, енді осыны есептей беріңіз. Ал одан да мықты, ең мықты жоғары оқу орындар Қазақстанда 2 есе, 3 есе бағанағы сумаңызды көтереді. Менің таңдау пәнім информатика, математика. Бізге көп эксперименттер жасалды. Қиналып кеткен шығар, информаттар түсінеді. Мен 8 сынып бойы мамандықтарды зерттедім, жоғары оқу орындарын қарадым. Солай мен 8 сыныпта болашақта IT маманы болам деп шештім. 9 сыныпта осы тұжырымымды нақтыладым, және сол бойынша жұмыс жасаймын деп шештім. 10 сынып бітірдік, жаз келді, 11 шілде күні мен оқу орталығында алғашқы күнімді өткіздім. Математика пәнінен алғаш қатысып, деңгейім алғашқыда 0,5-ті көрсетті. Оқу орталығында жүріп, орта деген нәрсенің не екенін түсіндім. Орта бұл адамды дамытатын, мақсатына жетуге ықпалын тигізетін нәрсе. Ол жерде мақсаты айқын, өз-өзіне сенімді, болашақта не істеу керектерін білетін балалар жиналған екен. Мақсат олардан қалыспау болды. Және солай 1,5 айдың ішінде менен бұрын келген адамдарға мен ілестім. Әрине, әр істің өз қиыншылығы бар, бірақ ниетің түзу болса, ондай ортада сен тез дамисың. Осы нәрсені түсіндім. Күз мезгілі келді, енді маған ары қарай оқу керек, ары қарай мықты орта керек. Не істеймін деп жүрген кезде онлайн курсқа жазылам деп шештім. Сыныптастарым бәрі 140-қа қатысады. Сол 140-тан отзыв алдым. Бәрі мақтады, маған да ұнады, былтырғы түлектерден сұрадым. Солай мен 140-қа қыркүйек айына 11-ші потогына кіріп кеттім. Осылай мен дайындығым ары қарай жалғасты. Мектепте іс-шаралар, концерттер болды алғашқыда. Соған дайындықпен қарбалас болды, бірақ менің фундаментім жазда қалыптасқандықтан маған ешқандай қиындық туғызған жоқ. Қазан айы келді, бізді алғашқы пробныйға сынақ тестіне жіберді. Солай АБТ деген нәрсе басталды. Мен 63 балл алдым алғашқы точкамда. Мен оның үстіне алтын белгі болдым. Бұл әрине мен үшін аз. Маған кем дегенде 100-ден асыру керек деген талап қойды. Пробныларға барып жүрдім, бірақ менің балым 80-ге де жетпеді. Себебі информатика қосылған жоқ. Информатика биыл жаңадан қосылғандықтан бізге пробныйда ешқандай сынақ тестін бермеді. Тек тест-центрдің сайтында тұрды, YouStudy'дің сынақ тесттерінде ол болған жоқ. Сондықтан мен аз алып келетінмін. Мектепте, айналамда, басқа жерде маған деген қысым арта түсті. Менде одан ары мотивация оянды, көп алу керек деген мақсат одан ары жанданды. Осылай желтоқсан айында бізге информатиканы наконец-то қосып берді. Менің қуанышымда шегі жоқ, өйткені балым 100-ден асты. Информатика қосылғаннан кейін алғашқы пробныйым 102 болды. Ең бастысы 100-ден асқаныма қуанып жүрдім. Осылай 2022 жылға артқа тастап 2023 жылға өттік. Ендігі кезекте бізде қаңтар АБТ-сына тіркелу басталды. Қаңтар АБТ-сына 20 күніне тіркелдім. Көзді ашып жұмғанша 20 қаңтарда болды. Біз пробныйға жолға шықтық. Өз-өзіме сенімділік жоғары, 100-ден асатыныма сенімді болдым. 110-нан асырам деген мақсатпен бардым. Ауа райы өте суық болды. Оның үстіне біз түстен кейін тіркелгенбіз. Кешкі 5-6-ның өзінде күн батып кеткен, аяқтан суық өтіп. Сол моменттер енді көз алдыма әлі елестейді. Қиналып кеттім, есептері шықпайды. Мат сауаттылық пен оқу сауаттылығы өте қиындап кеткен. Мен ана жерде өз-өзімді не оқып жүрмін деген сұраққа қайта-қайта жауап іздеп мазам кетті.
жарты сағат уақыт қалды. Барлық сұрақтарды қарап шықтым. Білмеген сұрақтарымды налогат белгілеп жібердім. Солай аяқталған кезде 102 деген балл шықты. Осыдан кейін басым салбырап автобусқа келдім. Сөйтіп менен бәрі сұрап жатыр: сен 100-ден асырдың ба, қанша, 120 айтшы бізге деп. Менің көңіл күйім түсіп кеткен, мен айтпаймын. 100-ден асырғандар бар ма дедім. Бар деді. Қанша деп едім, 104 деді. Менің көңіл күйім одан артысты. Өйткені өз үмітімді, басқалардың үмітін ақтай алмадым, және де алтын белгім мен қалып қалдым. Осыдан кейін депрессия деген нәрсе басталды, және бұл 1 айға жалғасты. Тек біздің сыныпта ғана емес, мен танитын басқа жақтың балалары да менен асып кетті. Ең артында қалып қалған ол мен болып қалдым. Менің деңгейім олардан жоғары екенін білетінмін, бірақ мен ең артында қалып қалдым. Бұл чувствоны каждыларыңыз бәлкім түсінесіздер. Менің оқуға деген құлшынысым төмендеп кетті. Для галочка оқыдым, және де мектепте отырған кезде сол нәрсе есіме түсіп кетеді. Басқалардың алған балдарын жібереді, мен соны көріп, одан ары көңіл күйім түсіп, сабақта қайта сұранып, математика ағайымның кабинетіне кетіп қала беретінмін. Солай 1 ай бойы сол үрдіс жалғасты. Бірақ ағайым, как американский кинолардағындай, көтеріп басында сен әлі жинайсың, сен олардан асасың, бәлкім оларға слив келді, бірақ сенің деңгейіңді білеміз, сен қалай да жетесің өз мақсатыңа деп, маған одан ары мотивация беретін, және де басыңды көтер деп тақтаға шығарып есеп шығартатын. Осылай мен өзімді жинап, қайта оқуға кірістім. Алда Наурыз опыты келе жатыр, өзімді сол кезде дәлелдеймін деп сендім. Бірақ маған қысым одан ары арта берді. Аз алғанымды бетіме басқандар бар, алтын белгіңді ақтай алмайсың деп бетіме нагыл айтқандар да болды. 11 сыныптың алдында өзімді осындай нәрселерге дайындаған болатынмын. Тек алдыға кім не десе де мен бәрін істеймін, ақтаймын, тек алдыға жүрем деген мақсат болды. Сондықтан өзімді тез жинап, алда қарай жүрдім. Ондай сөздерге мән бермедім. Қаңтар роботы тапсырған жас түлектерге айтарым: сіздер аз алып қалсаңыздар, немесе сіздердің деңгейі төмен адам сізден озып кетсе, еш мұңаймаңыз. Өзіңіздің шынайы біліміңізді сол жерде көрсете алмасаңыз, уайымдамаңыз. Өйткені қобалжу, аяқ қолдың дірілдеуі ол қалыпты нәрсе. Тіпті калькулятордың өзін компьютерден баса алмай қалу ол қалыпты нәрсе. Сізге айтарым, осы нәрсені өзіңізге мотивация ретінде алыңыз. Өзіңізге тәжірибе ретінде алыңыз. Өйткені үйге барып, тіпті калькуляторды компьютерде пайдалануды үйренудің өзі осыдан кейін. Бұл үлкен жетістік деп ойлаймын. Өйткені қаңтар опытыдан кейін сынып қалған адамдар көп болды. Бір күні математикадан беретін ағайым айтты: Бекзат, мен түс көрдім. Мен түсімде сен 40-қа тақапсың математиканы, бұйыртса 40-та смело алып тұрсын деді. Осы сөзде маған мотивация болды. Өзіме одан ары уверенность жоғарылады. Наурыз роботы келді. Қаңтар роботысында да емес, аяқ қол дірілдемейді, бірақ Наурыз роботы екені сезілді. Калькуляторды тез әрі жылдам қолдану үйреніп алғам. Ол үлкен плюс болды. Ал аяқтау деген батырманы бастым. Сан шықты, санды енгіздім. Сонымен 113 деген балды көрдім. Өте көңіл қуантатын бал мен үшін. Өйткені бірде-бір пробныйда мен 110-ға жеткен емеспін. Максимум 109 бал алғам. Ал одан да қуанатын нәрсе бағанағы ағайымның түсі. Сен 40-қа тақайсың деді, мен 39 бал алдым. Бұл да бір қызық оқиға болды деп айтсам болады. Қуанышта шек жоқ, өйткені мектепте ең жоғары балды мен алдым. Көптеген өзім танитын достарымнан алға шығып боздым. Қаңтар роботысынан кейінгі сезім керісінше болып кетті. Бірақ босаңсымау керек екенін түсіндім, өйткені бұл қаңтар роботысы мен наурыз роботысы жай ғана опытылар. Былайша айтқанда пробный, бұларда проходной балды жинау үшін ғана, ал негізгісі нағыз опытыда анық болады. Бұрынғыға қарағанда маған деген сенімдері жоғарылаған. Осылай жүріп, дайындықты
жалғастырып нағыз ұбт-ға тіркелетін күн келді. Мен 24-ші мамырды таңдадым. Өйткені 24-ші мамыр маған күліп қарады, оның үстіне 25-ші мамыр күні менің туған күнім болатын. Өз туған күніме сыйлық жасаймын деген іштей ой болды. Бізді мектептен танысын ұстаздарымыз шығарып салды. Ең алғаш көзге түсетін ұбт-да ол тарих. Бірақ мен бірінші сұрағын білген жоқпын. Сондықтан екінші сұрағына көштім. Бірақ үшінші, төртінші сұрағына дейін мен ешқайсысын білген жоқпын. Бірде математикаға ауысып кеттім. Ал математика менің көңіл қуантатын жерім. Барлық есептерді 1,5 сағат ішінде шығарып үлгердім. Ауадан сұрап, барлығы жақсы болды. Ешқандай артық нәрсе, айғай-шу, сырттағы кедергілер, жанымдағы адамдардың кедергісі, ондай еш нәрсе болған жоқ. Сенімді түрде барлық сұрақтардың жауабын белгілеп шықтым. Барлық білетін сүремді оқып, санға санды қосу шықты. Сонымен санға санды қосып, Face ID-дан өтіп, аяқтау батырмасын бастым. Солай экраннан 118 деген балл шықты. Мен қуанышымда шек жоқ. Қай пәннен қанша алғанымды қарасам, математикам 44 болып тұр екен. Басқа математикама риза болдым. Өйткені жаздан бергі еңбек ақталды. Жаздан бері мен құры барып жүрген жоқ екенмін. Қаншама нұсқа талдаулар, қаншама есептер, оның пайдасы тигеніне Аллаға сансыз шүкіршілік еттім. Экранды жаба салдым да, тез жүгіріп автобусқа бардым. Әншейінде мен соңғы шығушы едім, сөйтсем алғаш болып шығып алыппын. Бірақ шығармашылықтардан кейін 3 шығармашылығымыз болған, олардың күнін басқа күнге ауыстырып жіберіпті. Мен телефонды ала салдым да, алло мам, мен 118 балл алдым деп қуанып жатсам, білем дейді. Сіз қайдан білесіз, мен жаңа ғана шықтым ғой, бірден телефонға келдім ғой десем, жаңа маған уже хабарласып, сенің апайың айтып қойды деді. Сөйтсем, кураторым уже хабарласып айтып қойған екен. Мына жақтан мен телефоныма одан кейін қоңыраулар келіп түсті куратор апайларымнан. Оларға көп рахмет, сол кезде қолдап хабарласқанына. Және досымның телефонына ағайым қоңырау шалып, Бекзат қайда деп мені іздеп жатыр екен. Солай менен бақытты адам болған жоқ. Басқалар шығып жатты. Ал мен ешкімді байқамадым, ешкімге қарамадым. Өйткені қаншама уақыттан бергі еңбек ақталғаны, бұл қандай да болсын адамды қуантары анық. Сол кездегі менің чувством футболда 90 000 адам жиналып, бір командаға болеть еткенмен тең болды. Сол 90 000 адамның чувствосы менің жалғыз өзімде болғандай болды. ұбт-дан шықты, маған SMS-тер келіп жатыр. Сөйтсем группаларға уже менің алған балым тарап кеткен екен. Солай құттықтаулар келіп жатты. Солай туған күніме сыйлық жасаймын деген планым да орындалды. Әрине мектеп бітіруімізге санаулы күндер қалған. Солай соңғы қоңырауды да өткердік. Алда бізде алатын аттестатымызды, алатын алтын белгімізді қорғау ғана қалды. Жоғары балл алып, солай мен алтын белгімді де ақтап шықтым. 22-сі күні мектепті тәмамдадық. Бұл менің қысқаша оқиғам. Жас түлек, саған айтарым, ең басты кеңесім, ең бірінші өз-өзіңді алдама. Ешқашан өз-өзіңді алдама. Пробныйға барғанда немесе өзің жеке қалып ешкім қарамаса да, тапсырған пробныйыңда өз-өзіңнің шынайы балыңды айт. Ешқайдан көшірме. Ешқандай тіпті формула кітап шағада қарама. Екінші айтарым, кім не десе де сынба. Саған мейлі, сен істей алмайсың деуі мүмкін, сен жете алмайсың деуі мүмкін. Сенің өз мақсатың айқын ба, ниетің түзу ма, болды. Онда ешкімге қарама. Кім не десе де алға қарай жылжуды тоқтатпа. 100+ балл алатын адамның іс-әрекеті ол үздіксіз дайындалу. Тасты тесетін ағын су емес, үздіксіз тамған тамшылар деген сөз бар. Тоқтаусыз іс-әрекет ақыр түбінде сені мақсатқа жеткізеді. Ол дәлелденген нәрсе. Көп адамдарды көрдім, олар қаңтардан кейін, тіпті қаңтарға жетпейде өз ұбт-ға дайындық жолдарын аяқтап кеткен болатын. Ал соңына дейін кітабын құшақтап оқып жүрген балаларды көрдім. Олар 100 балдың үстінде алды. Ниетің түзу болып Алладан сұрасаң,
еңбегің әрдайым ақталады. Ең бастысы арманда мақсат қой және соған қарай әрекет жаса. Сонда барлығы жақсы болады. Ал сәттілік, болашақ, жақсы тілектер.